Аллах Тағала қасиет Құран Кәрімнің Ағраб сүресінің 130-шы аятында Мұса пайғамбар және онымен таласқан Фирғауның жанындағы жандай шапты нөкерлері жалпы Мысыр жерінде болып отқан оқиғаны Аллах Тағала бізге бірнеше аят күннен бері аятта баяндалып келеді. Аллах Тағала айтады: "Ант болсын" дейді. Біз анығында ғибрат алсын деп Перғауын жұртын қуаңшылықпен және жеміс өнімдерін азайтумен сынаққа салдық дейді. Аллах Тағала кейбір адамдарға рызық несібесін үйіп төгіп беру мүмкін, бірақ ол жақсылықтың нышаны болмауы да мүмкін қадірмен жамағат. Мысалы, Ферғаун өмірінде тарихшылар, жалпы ислам тарихшылары, ғұламалары айтқанындай, Ферғаун өмірінде қиыншылық көрген адам емес екен. Яғни біреуге берілген дүниелік нығметтерді көріп, Құдай сүйген пенде екен ғой, сол үшін мынаған көп беріп отыр, мансапты да беріп отыр, немесе дүние мүлікті беріп отыр деп айта алмаймыз қадірмен жамағат. Өйткені дүние, мансап Алланың дұшпандарында да, мұсылман еместерде де бар. Иман, туралық бұл тек қана Алланың сүйген пенделерінде ғана болады екен. Пайғамбарлардың арқасынан жүрген адамдарда, пайғамбарлардың жанындағы, соның ізімен жүрген адамдар үмметтерінде. Ферғауынға Аллах Тағала көптеген нығмет берді. Аллах Тағала айтып жатыр бұл аятта: "Енді" дейді, "ол нығметтерді мен алдым" дейді. Ферғауынға және оның еліне, қауымына, халқына жеміс жидектерден және қуаңшылықпен сынаққа салдым дейді Аллах Тағала. Екінші бір жолын қайтер екен, бәлкім ақылға келер. Тәпсір кітаптарында келеді, Ніл өзенінің тартылып қалуы, 7 жыл көктен аспаннан Мысыр еліне бір тамшы жаумай, жауынның жаумай қалуы. Тіпті тәпсір кітаптарында құрма ағаштарында дейді, бір жыл бойы оған су құйып өсірген құрма ағаштарында неше құрма болады деп ойласыздар? Бір ғана құрма береді екен, бір түп құрма ағаш, бір талдың өзі бір ғана құрма беретін жағдайға жеткен екен мына. Тіпті осындай Аллах Тағала сынақ жіберген екен мына. Малдар қысыр қалады, ешқандай көктемнің кезінде, жалпы төл дейтін кезде малдар төлдемейді. Міне, 7 жыл қатарынан осындай жаңағы аштық, қуаңшылық жыл болған екен міне Мысыр халқында. Тіпті Ніл өзенінің суы тартылып кетуі, Нілден құрбақалардың шығып Мысыр халқын басып кетуі, масалардың, биттердің, шегірткелердің келуі, көптеген Аллах Тағала азап жібереді оларға. Бірақ сонда да қыңқ демей, олар ешқандай сыр білдірместен, бұның барлығын Алладан емес, жай өздігіндік табиғат бір заңдылығы дейді. Мына Насафи тәпсірінде керемет мынандай бірне келеді екен, мынандай бір риуаят келеді екен қадірмен жамағат. Қила, былай деп айтылған бір нақыл бар дейді. Аша Фирғаун дейді, Фирғаун дейді, 400 жыл жасаған екен, соның дейді 320 жылында ешқандай қиыншылық көрмеген екен. Тісі шіріп, басы ауырып, балтыры сыздап керек болса ет жеген кезде мынау тісінің араларында ашықтарына ет кірмеген адам екен. Былайша айтқанда зубочистка қолдануға мәжбүр болмаған адам да, былайша айтқанда мына. Бірақ Аллах Тағала "Уалау асабаху фи тилкал мудда ваджа ауджуун ау хумма лама иддаа ар-рубубия". Егер сол жылдардың ішінде бір басына проблема келсе еді дейді, бәлкім мен құдаймын деп айтпас еді дейді. Жалпы адам баласының табиғаты не? Адам баласы қай кезде әлсіз болады қадірмен жамағат? Адам баласы қай кезде әлсіз болады, қай кезде күшті болады? Ешкімді мойындамайды, тәкаппарланады. Адам баласының басында ешқандай проблема болмаған кезде дүние мүлкі жетеді, мүмкіншілігі көп, жанындағы қол аяғы ұзын, дүние мүлкі, дүниенің қай жеріне барам десе ұшағы бар. Міне осындай адамдарда, бұндай адамдар күшті болады екен, әлсіздікті мүлдем ойламайды екен. Қандай адамдар әлсіз болады десе, басына проблема туындаған адамдар өте әлсіз болады екен. Мешітке келеді, психологқа барады,
Бір адамға барып мұңын айтуға өзінің әлсіз бейшара екендігін білдіргісі келеді жаңа. Жалпы адам баласының табиғаты сондай. Сондықтан қадірменді мұсылман бауырлар, бізге келіп тұрған арасындағы сынақтардың өзі бұл байыппен қарасақ астарында үлкен мән-мағына, үлкен ғибрат жатыр екен қадірмен жамаат. Анда-санда келіп тұрған сынақ, жеп тұрған ударларыңыз сіз үшін хайырлы болуын ғажап емес екен қадірмен жамаат. Өйткені біз өте әлсізбіз. Құдайдың бір өте әлсіз жаратылған пендеміз. Сондықтан осы нәрсені білуіміз үшін, қаяқтан келдік, кім екендігімізді білу үшін Құдай Тағала андасында арасында біздерге сынақ жіберіп тұрады екен мұны. Бірақ ол сынақты жақсы қабылдау бұл әрбір иманды, ақылды, парасатты пенделердің амалы болып саналады. Сондықтан Аллах Тағала баршаларымызға тура жол нәсіп еткен болсын. Тура жолмен жүріп өтуді, сынақтар келген кезде иманнан шығып кетуді Алла сақтасын баршамызды. Аллах Тағала иншалла көтер алмайтын сынақтан баршамызды сақтап, жақсы жолмен жүріп өтуді нәсіп етсін. Уа ахиру дауана, алхамдулиллахи раббиль аламин. Аллаху акбар.